Атырау облысында қатерлі ісікке шалдыққандар саны азайып келеді. Мемлекеттік осы салаға көңіл бөлуінің арқасында осындай дәрежеге жеттік дейді мамандар. Көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 15% азайыпты. Бүгінде 4000-нан аса азамат есепте тұр. Бұдан бөлек облыстық онкология диспансерінің арнайы шақыртуымен өңірге Мәскеуден білікті мамандар келді. Олар мұндағы әріптестерімен өзара тәжірибе алмасып, дертіне шипа іздеген науқастарға көмек көрсетпек. Тақырыпты Нұрлыбек бағыт өрбітеді. Онколог дәрігерлердің ғана қатысуымен өткен жиында қатерлі ісік ауруына қарсы соңғы шыққан препараттар таныстырылды. Оның қолдану аясындағы бірқатар тәжірибелермен бөлісті. Бұл іс-шараның негізгі мақсаты осы болып отыр. Негізгі мақсаттары ол бүгінгі күні осы онкология саласына енгізіліп отырған жаңа препараттармен таныстыру, олардың қолданысы, қандай ауруларда қолданып және бұл кісілердің өздерінің жаңа клинический случай дейміз, өздерінің опыттары бойынша жаңағы препаратты Ресей елінде ол препараттар осыдан бірнеше жыл бұрын, бір-екі жыл бұрын ертерек енгізілген, солардың жаңағы научный доказательный базасы дейміз ой, сол бойынша қазір Қазақстанға келіп, бұл препарат бізде Қазақстанға енгізілген дегенмен де өкпе қатерлі ісігінде меланома дегендерде ол біздер енгізілген. Енді одан басқа да басқа локализация бойынша сол кісілермен опытпен жаңа тәжірибе алмасу мақсатында келіп жатыр. Ресейлік дәрігердің Атырау қаласына алғаш келуі ауру жандарға үміт сыйлап, өмірге деген құлшыныстарын қайта оятқандай. Өйткені жазылуы екіталай ауруға қарсы жаңа препараттар кеселдің бетін қайтаруға мол мүмкіндік береді, дейді ол. Я думаю, что это, наверное, более чем 15-й образовательный визит уже. Менің ойымша бұл 15-ші білім беру сапары. Біз қатерлі ісіктерді иммунотерапия мен емдеу туралы жаңалықтармен келдік. Бұл белсенді дамып келеді, жаңа көрсеткіштер тіркеледі. Қатерлі ісіктің жаңа түрлеріне қарсы болу тиімділігі дәлелденді. Бұл осы топқа кіретін науқастардың өмірін едәуір ұзартады. Бізде бұл тәжірибе Ресейде соңғы 6 жыл ішінде клиникалық зерттеулер мен нақты клиникалық тәжірибе аясында бұрыннан бар, және біз онымен бөлісуге келдік. Дәріс барысында қатысушылар көкейіндегі сауалдарын жолдап пікір алмасты. Препараттардың қолдануы мен кәдеге асыру жайын талқылады. Нұрлыбек Бақыт, Әлихан Таңатов, жаңалық қызметі.